Армысыздар, ардақты ағайын. Мейірім мен игіліктің тамшысындай, жақсылық пен жаңалықтың жаршысындай, қайырлы таң сазды бағдарламасы сіздердің назарларыңызда. Бүгін дүйсенбі, маусымның 16-сы. Бүгін хабарымызда қайталанбас өнер тарландарының жаңа альбомын тыңдап, әлемнің мәдени жаңалықтарымен таныса, балалардың шығармашылық қабілетін дамытудың өзекті мәселелерін талқылаған конференцияда болып, Қазақстан Республикасы өсімдіктер биология және биотехнологиясы институтында өткен ғылыми конференцияда қаралған биология саласының жаңалықтарына қанығасыздар. Құрметті көрермен, ал енді 16-шы маусымда өмірге келген айтулы тұлғаларға келсек. 1920 жылы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген мұғалімі, белгілі жазушы Кәмен Оразалин. 1936 жылы Қазақстанның халық әртісі әнші Мәдениет Ешекеев, ал 1963 жылы Қазақстан жастар одағы сыйлығының иегері ақын Қайрат Әлімбек дүниеге келген екен. Сонымен 16-шы маусымда өмірге келген отандастарымызды бүгінгі туған күндерімен құттықтай отырып, қайырлы таңның сазды сәлемін тарту етеміз. Қабыл алыңыздар. Құрметті өнерсүйер қауым, жақында Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері, көптеген халықаралық байқаулардың лауреаты, әлемнің атақты скрипкашыларының бірі Марат Бисенғалиев пен тәуелсіз платиналы Тарлан сыйлығының иегері, атақты композитор әнші Ерке Шәкеевтің бірігіп шығарған жаңа альбомы жарық көрді. Ендіше сөз кезегін жаңа саз жинағын тыңдап қайтқан әртістерімізге береміз. Осы күндері Лондонда Корольдік симфониялық оркестр, белгілі ақын әрі композитор Ерке Шәкеевтің шығармаларын британдық студиялардың бірінде жазу үстінде. Жеке партияны қазақ халқын әлемге танытқан дарын иесі, әйгілі скрипкашы Марат Бисенғалиев орындайды. Сәуір айында осы жобаны ұсынып хабарласқан Ерке Шәкеевке Марат Бисенғалиев бұны Лондонның корольдік оркестрімен орындаған жөн болар деді.
12 мамырда басталған жұмыс 2 айға жалғаспақ. Осы себеппен тілшілермен кездесуге келе алмаған Марат Бисенғалиев сұхбатты ғаламтор арқылы берді. Шығармалардың жазылу барысын ғаламтор арқылы музыка саласындағы белді мамандар қадағалап отырды. Лондонның симфониялық оркестрі бұл шығармаларды Алматының симфониялық оркестрінің орындауында тыңдағаннан кейін бұл жұмысқа қуана кірісті. Ал тікелей эфирде тыңдаған шетелдік мамандар Еркеш Шакеевтің музыкасын әлемдік деңгейдегі шығармалар деп бағалады. Инсепшн, яғни бастау деп аталатын бұл еңбек шетелдің белді сыншыларының таңдайын қақтырды. Мәселен, Элвис Пресли, Рэй Чарльз сынды атаңызға айналған тұлғаларға ән жазған композитор әрі продюсер Гай Флетчер альбомға кірген 11 композицияны тыңдап, бұл ғажап, фантастикалық музыка деген екен. Мен мұндай туындыларды күнделікті жазам. Олар өзінен өзі көкейімде пайда болғандықтан өте тез қағаз бетіне түседі. Бұл шығармалар өз орындаушысын Марат Бисенғалиевті күтіп жүрген екен. Мен бұл жобадан Маратты жаңа қырынан, дарынды продюсер, іскер азамат ретінде таныдым. Еркеш Шакеевтің айтуынша, бұл альбом үлкен әрі ұзақ әріптестіктің бастамасы ғана. Берлиннің, Голландияның симфониялық оркестрлермен жазылатын туындылар өз кезегін күтуде. Ал енді бүгінгі күннің мәдени шараларына келсек. Бүгін Астана қаласында қазіргі заманғы өнер мұражайы көрермен назарына жауһарлар топтамасын ұсынады. Көрмеге ғасырға жуық ғұмыры бар, әртүрлі тақырыптағы 50-ден астам өнер туындысы қойылған. Дәл осы мұражайда топтастырылған Қытай фарфоры және өзге де көркем өнер туындылары атты көрме ежелгі Қытай мәдениетімен тереңірек танысуға мүмкіндік береді. Осындағы «Біз Қазақстан халқымыз» атты ғажайып көрме Астана, Алматы, Қарағанды және Шымкент қалаларының дарынды суретшілерінің туындыларымен таныстырады. Ал Алматы қаласында Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейінде жәдігерші Ұлан Жәкеевтің жеке топтамасы өз көрерменін бейжай қалдыра алмайды. Қазақ қолөнерінің бай әлемінен сырағытқан бағалы бұйымдарды көріп, жаңаша әсерге бөленгіңіз келсе, көрмеге асығыңыз. Бүгін Арт-Самал галереясынан белгілі сазгер Қазақстан кинематографистер одағының мүшесі Қуат Шілдебаевты өзге қырынан көреміз. Өнер иесін тағы бір қырынан тану барысында музыка мен бейнелеу өнерінің шынайы үндестігіне куә боласыздар. Әлем түрлі өнер туындыларымен адамзат санасын жаңғыртып, өркениеттің дамуына ықпал етіп келеді. Оған бүгінгі таңда әлем сахналарында болып жатқан мәдени шараларды бақылап көз жеткізе аласыз. Шелі ғалымдары көне тіршілікті дәлелдейтін сүйектерінің қалдықтарын тапты. Бүтіндей сақталған ихтиозаврдың 46 сүйегі Торрес дель Пайны ұлттық бағында мұздақ ерігеннен кейін табылған. Палеонтологтардың бағалауынша бұл сүйектерге шамамен 100 миллион жыл. Дәл сол тұста дельфиндерге ұқсас ірі ихтиозаврлардың көзі жойылған. Ғалымдар тапқан скелеттердің ұзындығы 5 метр. Табылған сүйектер 4 түрлі динозавр болуы мүмкін дейді. Бұл хайуандар су астында болған мықты лай араласқан көшкін кезінде қырылып қалған. Ихтиозаврлар сол сәтте азық іздеп өзге аймақтарға жүзіп келуі де ғажап емес. Оларды мына үлкен көшкін шайып кеткен. Нәтижесінде бірнеше шақырымға ұласқан лай балшықтың астында қалған. Ғалымдар ихтиозаврлар балық пен кесірткінің қосындысы дейді. Олар осыдан 100-250 миллион жыл бұрын өмір сүрген және су астында өте еркін қозғала білген. Осы уақытқа дейін ихтиозаврлар ғылымға беймәлім болып келді. Енді кезекте осы табылған сүйектерді зерттей келе олардың тіршілік жайында мол ақпарат жинақтаудың мүмкіндігі туды. Жапонияда бұрын-соңды болмаған аптап ыстық күндер басталды. Елдің метеорологиялық агенттігі ыстық ауа райы аптаның соңына дейін сақталады деп отыр. Елдегі бірқатар мемлекеттік қызметкерлер жазғы киім үлгісіне көшірілді. Биыл жапондықтар электр қуатын үнемдеу мақсатында қызметкерлерге жеңіл киініп жүруге рұқсат берді. Жексенбі күні ауа температурасы 35 градусқа дейін көтеріледі деп болжануда. Ал Токиода ауа 33 градусқа дейін ысиды. Күн қуатымен ұшатын жаңа ұшақ Швейцарияда құрастырылды. Мұндай аппаратты жасап шығаруға ғалымдар 12 жылдарын сарп еткен. Олар әуе техникасын құрылғысына революция алып келмек ниетте. Күн импульсы 2 деп аталатын ұшақ Boeing 747-ден 72 метрге ұзын. Ал техниканың салмағы жеңіл автокөлік секілді небары 2,5 тонна. Кабинаға бір ғана пилот отыра алады. Техника ауада бір апта бойы ұшып жүре алатын мүмкіндікке ие. Ұшақ 17 мыңнан аса күн батареяларынан қуат алады. Құрастырушылардың айтуынша, ұшақ 5 тәулік бойы жер шарын айналып саяхат жасай алады. Қазір сынақ бағыты жасалып қойылған. Егер жаңа техника осы сыннан сүрінбей өтсе, келесі жылдың наурызында жер шарын айналып шатын саяхат түрін ұсына алады.
Құрметті көрермен, мектеп түлектері таяуда ғана ұлттық бірыңғай тест тапсырғаны бәріміздің есімізде. Ұлттық бірыңғай тестке биыл 87593 түлек қатысса, соның ішінде 61678-і қазақ тілінде, 25915 оқушы орыс тілінде тапсырыпты. 4 оқушы ғана ең жоғарғы 125 балды жинады, ал 20236 бала шартты деңгейден өте алмағандар қатарында. Оның 14750-і қазақ мектептерінің түлектері, ал 5486-сы орыс мектептерінің оқушылары болып отыр. Биылғы ұлттық бірыңғай тест сынағы және оның сұрақтары жайында сұхбатымызға Алматы қаласының ұлттық бірыңғай тест өткізу 8-ші бөлімшесінің директор Майгүл Несібалдықызы Жәкенбаеваны арнайы шақырып отырмыз. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Енді тест аяқталды, бір арқаларыңыздан жүк түскендей болған шығар, иә? Әрине. Біздің білуімізше биылғы ұлттық бірыңғай тест сұрақтарына өзгерістер енгізілген, жаңартылған, осы жайында хабардарсыз ба? Ұлттық бірыңғай тестілеуге сұрақтары 10-15%-ке жаңартылды. Бұл жыл сайын жүргізіліп отыратын шара. Түсінікті. Енді еліміздің Астана Алматысында екі бірдей үлкен қаласында білім деңгейі өте жоғары болу керек. Соған қарамастан ең жоғары балды өкінішке орай 4 адам жинап отыр. Оның екеуі Алматының түлектері. Астанадан бірде-бір бала 125 балл жинамаған. Биыл көрсеткіш қалай ойлайсыз? Не үшін төмен болды? Оның себебі неде деп ойлайсыз? Мен көрсеткіш жоғары болуға тиіс еді. Алматы қаласы мен Астана қаласы жылда жоғарғы деңгейде көрсетіп келеді ұлттық бірыңғай тестілеуде оқушыларымыз. Биылға мысалға мен өзім Алматы қаласындағы Жетісу ауданының 8-ші филиалы Жетісу ауданына қызмет атқарады. Бұл салада жүргеніме біраз жыл болды. Ұлттық бірыңғай тестілеуге біз бір күн ғана емес, 10 күн ғана емес дайындықтар жүргіземіз. Жүргізу барысында оқушылармен байқау сынақтарын өткіземіз. Байқау сынақтарын жиі өткен сайын оқушылар өздерінің сол сұрақтарға дайын болғанын байқайды. Но экзамен осы ұлттық тестілеуді тапсырып болғаннан кейін оқушылардан сұхбаттастым. Сол кезде сол байқау сынақтарында болған сұрақтар кездесті деген жауаптар алдым оқушылардан. Мен де өзімнің районымда 272 бала тапсырды. Оның орташа балы 93-те 98 балл деген көрсеткіш жеткілікті көрсетті. Былтырғы деңгейге қарағанда бір саты жоғары болдық. Ауданда 9 түлек алтын белгіге ұсынылған, соның 4-ті өздерінің еңбектерін ақтап шықты. Ал қызыл аттестатпен 5 түлек болатын, оның 4-ті ақтап шықты. Енді осындай жетістіктермен біз өзіміздің жұмыс деген шартымызды көрсетіп отырмыз. Жаңа айтып жатсыз, алдынан дайындық тесттері жүргізілді. Осы қаншалықты нәтиже береді? Қаншалықты тиімді? Енді 100% деп ескерте алмаймын, но біраз өте жоғары дәрежеде көмек көрсете алады байқау сынақтар. Байқау сынақтарында көп ұпай жаңағы көп бал жинаған оқушы ұлттық бірыңғай тест кезінде сол жаңағы нәтижені көрсете ала ма, әлде керісінше болып кетуі мүмкін бе? Жоқ, көрсете алады. Бәрібір сол жиналған балын байқау сынағында жинап жүрген балын 5-10 бал төмен жоғары болса да ол сол көрсеткішті дайындалған бала өзінің дайындығын көрсете алады. Және алдын ала пәндер бойынша тесттер сатылды дегенде қауесет тараған білеміз, осыған не дейсіз? Енді сатылып жатқаны естілеміз әрине, бірақ оны өзіміз көзбен көрген жоқпыз, қолмен ұстаған жоқпыз. Жалпы оқушылардың ата-аналары олар қаншалықты осы үлес қосуда осы жағдайда, дәл жаңа ОБТ тапсыру кезінде баласының дайындығына, болмаса психологиялық тұрғыдан алғанда деген сияқты? Ата-аналар филиалға келіп сұхбат сұрайды, сұрақтарын қоя алады. Тест барысында қандай жағдай жасайсыздар, қандай мүмкіншіліктері бар, не өзімен бірге алып келуге болады, не алып келмеуге болады. Бұл процестер үнемі жүріп атады. Ата-аналармен үнемі кездесуде боламыз. Районда барып жиналысқа қатысамын. Қатар университетте филиал орналасқан, сол университет филиалға келіп өздерінің ақпараттарын біле алады. Жалпы еліміз бойынша ұлттық бірыңғай тестілеу 155 орында тапсырылыпты. Ал алтын белге ұсынылған 4491 бітірушілік бар еді. Олар өздерінің білімдерін жоғары деңгейде екенін осы тестілеуде дәлелдеп шығулары тиіс еді. Егер 4 адам, жаңа өзіңізді айтып өттіңіз, 125 балл жинаса, сонда олар дәлелдей алмағаны ғой.
республика бойынша егер сон чама алтын белгі егерлерінің ішінде төртеу ғана енді жоғарғы көрсеткішке ие болса, оған қатысты не айтасыз? Енді ол оқушының өзінің бағы ғой бұл жерде. Алдына қандай сұрақ келді, соған байланысты деп ойлаймын. Енді осы уақытқа дейін ол байқау сынақтарында дәлелдеп келді ғой. Сол алтын белгі ұсынылғаннан кейін сол балдарын жинап келді. Енді бұл алдындағы бағы ғой тек. Бағына қарайық. Енді жаңағы әлеуметтік желілерде, ғаламтор беттерінде тестте кездесетін түсініксіз сұрақтар жайында да биыл тағы да әңгімелер жүрді. Осыған қатысты не айтасыз? Сіздің одан хабарыңыз бар ма? Енді түсініксіз сұрақ болды. Мына жерде мындай сұрақпен келдік. Жеке өзіміздің филиалға келіп сұрақ берген оқушы болған жоқ. Бәрінің сұрағанымызда нақты сұрақ, екі жауап жоқ. Бұрын сондай сұрақтармен келетін. Екі жауабымыз бар. Не болмаса, сұрақ дұрыс құралмаған деген нелермен, өтініштермен келетін апелляция кезінде. Ал биылғы жылы ондай болған жоқ. Сондықтан сұрақтарда ондай болды дегенге онша мен сеніңкіремеймін. Енді биыл республика бойынша 20236 бала ең төменгі өту балын жинай алмады. Бұл 20000 баланың тағдырына сөзсіз әсер етеді ғой енді. Осы балалар жақсылап дайындалып, келесі жылы тестті қайта тапсыруға мүмкіндік бар ма? Әрине, олар биылғы пороговый балды ала алмаған балалар келесі жылы кешенді тестілеуді тапсыра алады. Ол жерде өздерінің сынақтарын бұл жергідей 5 пән емес, ол жерде уже 4 пән болады. Қажетті өзінің қалаған жоғарғы оқу орнына келіп тапсыруға мүмкіншіліктер әбден бар. Ал тағы да ол жерде сәтсіздікке ұшыраса, одан ары қарай не болады? Әрине, сәті түскенше оқуға тапсыра беруге болады. Түсінікті. Енді ұлттық бірыңғай тестілеу туралы пікір көп. Мектеп түлегінің мектептен алған білімін толық көрсете алады деген пікірге сіз қосыласыз ба? Әрине қосыламын. Дайындалып оқыған бала міндетті түрде өзінің дәрежесін жеткізеді. Бізде сол, өзімде сол кезінде, оқушы кезімде сол ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырғанмын. Сол білімнің арқасында мен жоғарғы балл алып, жоғарғы оқу орынға да түскенмін. Сол ұлттық бірыңғай тестілеудің барлық тестілеуінде қатысып келемін өзімде. Бірнеше этабынан өтіп келемін. Егер оқыған адам, білген адам ол міндетті түрде өзінің жетістігіне жетеді. Ұлттық бірыңғай тестілеу 2015 жылдан бастап өзгеріске ұшырайды деген ақпарат бар. Осы жайында өзіңіз толығырақ тарқатып айтсаңыз, өйткені кейбіреулер ұлттық бірыңғай тест болмай деген деп қуанып жүр. Бірақ ол олай емес. Тестілеу қалады, бірақ жүйеде кішкене жаңартулар болады, ол менің білімше. Солай ғой, иә? Иә, жүйеде сәл кішкене өзгертулер болады деген бар, бірақ 15 жылы нақты өзгеріске болады деген қағаз жүзінде еш жерде жоқ. Сондықтан ол болашақта әлі жоғары жақта білім министрлігінде қарастырылып жатқан мәселе. Әрине, екі этапты деп өткізіледі. Біреу ұлттық бірыңғай тестілеуді мектепте аттестат алар кезде қабылдайды. А екінші этап дегеніміз ол жоғарғы оқу орынға келген кезде өзінің қажетті мамандығында екі пәнге ғана тапсырады. Оның ұлттық бірыңғай тестілеу қазір соның алдын шараларын жүргізіп жатыр. Алдымыздағы айларда біз 10-шы сыныптарға сол сынақты өткіздік. Абробация дейді оны. Абробация ретінде өткізді. Оқушылар дәрежелерін көрсетті, өздеріне қажетті екі пәнді ғана таңдап, 3 сағат 40 минут отырып жазып көрсетіп шықты. Енді ол болашақта болатын нәрсе, оны қазір деп ертең бүгін болады деп ешкім айта алмайды дейсіз ғой. Майгүл ханым, бүгінгі әңгімеңіз үшін сізге көп-көп рахмет. Алдағы уақытта жұмысыңызға табыс тілейміз. Елдің экономикалық дамуы, оның әлемдік бәсекелестікке төтеп бере алуы бірінші кезекте білім сапасына, яғни адамдардың бойындағы ішкі капиталға байланысты. Бүгінгі таңда ғылыми әдістемелік конференциялардың мақсаты жастардың бойындағы шығармашылық қабілетті жетілдіру. Ал шығармашылық қабілет білім сапасын арттыруға тікелей ықпал етеді, дейді мамандар. Тақырыпты әріптестеріміз ары қарай тарқатады. Баланың сауаттылығы мен білімділігін қалыптастыруда мектептің қосар үлесі қомақты. Алайда бүгінгі таңда баланың қызығушылығы оқу білімге емес, жаңа технологияларға, яғни компьютерге ауып барады. Осы мәселеге орай Екебай Қашағанов атындағы орта мектепте оқушылардың шығармашылық қабілеттерін арттыру арқылы білім сапасын көтеру атты ғылыми әдістемелік конференция өтті. Бұл конференцияның бізге ұстаздар үшін берер пайдасы өте зор болды.
себебі бұл конференциядан алған әсерлер арқылы өздерінің іс-тәжірибесінде қолдануда мұғалімдер оқушылардың білім сапасын арттыру үшін үлкен еңбектер жасап, және оны өздерінің сабақтарында пайдаланады, және осындай сабақтарды сапалы түрде жүргізу арқылы біздің мектебіміздің мақтаныштар санын көбейтеді деп үміттенеміз. Бұл жиналыста 11-ші сынып түлегі Айгерім де өз ойын ортаға салды. Оқу озаты атанып жүрген ол жуырда республикалық ғылыми жоба байқауына қатысып, физика-математика бағыты бойынша күрделі теңдеулер мен теңсіздіктерді шешудің тың жолын ойлап тауып, қазылар алқасының жоғары бағасына ие болды. Бұл жобаны таңдап алған себебім, бұл мектептен тыс тақырып біріншіден, және де ол өте күрделі тақырып болып табылады. Және де жоғары оқу орнына түскен кезде емтихан тапсырғанда міндетті түрде осы тақырып бойынша есептер келеді. Сол себептен алдын ала жоғары оқу орнына дайындық ретінде мен осы тақырыпты таңдап алдым. Көп сайыскер арасынан қара үзген Айгерім 51 орта мектеп сынға түскен бұл сайыста бірінші орынды еншілеген еді. Сондай-ақ осы сайыстан соң жалғасқан конференцияда оқушылардың білімге деген ынтасын арттыру жолдары туралы білікті ұстаздардың баяндамасы тыңдалып, ой-пікірлер мен ұсыныстары айтылды. Құрметті көрермен, Алматы қаласында Қазақстан Республикасы өсімдіктер биологиясы және биотехнологиясы институтының 20 жылдығына орай халықаралық ғылыми конференция болып өтті. Әңгімені конференцияда болып қайтқан әріптестеріміз жалғастырады. Бүгінгі таңда өсімдіктер биологиясы және биотехнология институты молекулалық генетика және молекулалық биология салаларында арнайы зерттеу жүргізіп келеді. Осы институт жақында өсімдіктердің биологиясы және биотехнологиясы саласында кездесетін мәселелерді шешу мақсатында Алматыда халықаралық ғылыми конференция ұйымдастырды. Биыл өсімдіктер биологиясы және биотехнология институтына 20 жыл толып отыр. Осы 20 жыл ішінде ауыз толтырып айтарлықтай ғылыми жобалар іске асырылды. Айтулы күнге орай, халықаралық конференция өткізген себебіміз, институт мамандарының осы күнге дейін жасаған ғылыми жобаларын қорытындылап, әрі өзге елдің білікті мамандарымен тәжірибе алмасу. Институт мамандарының негізгі мақсаты ауыл шаруашылығы, фармацевтика және тағы да басқа салалардың дамуына айрықша үлес қосу. Осы орайда өсімдіктер биологиясы және биотехнология институты жақында жаңа бағдарламаларды да іске асыра бастады. 1994 жылы Ботаника институтынан үш лаборатория бөлініп шығып, осы институттың негізін қалаған болатын. Содан бері біздің институтта әртүрлі бағытта, биотехнологияның әртүрлі бағытында жұмыстар жүргізіліп жатты. Оның атап айтатын болсақ, бір жағы жаңағы микроклонды көбейту, мысалы аз кездесетін жойылып бара жатқан өсімдіктерді, немесе сирек кездесетін өсімдіктерді жылдам көбейтудің жолы ол микроклонды көбейту болды. Сол бағытта жұмыс істеліп, біраз өсімдіктердің көбейту технологиясы жасалды. Бір айта кететін жайт, институттың негізгі күші ең керекті болып есептелінетін бидай, арпа, күріш, мақта, соя және басқа да дақылдардың селекциялық үдерісін жылдамдату және тиімділігін арттыруға бағытталған. Қазір институтқа құдайға шүкір жас мамандар тартылып жатыр, келіп жатыр. Олар өте қызықты жұмыстар жасап жатыр. Мысалы, мен істейтін лабораторияда жас мамандар күрішпен жақсы жұмыс істеп жатыр. Мынау күріштің түрлері көп қой. Сол бір күріш глютинозды күріш дейді. Ол жаңағы қайнатқанда өте жақсы бұғады. Ол деген сөз жаңағы асқазан ауыратын, ішек қарын ауыратын адамдарға өте пайдалы. Қазіргі биотехнологияның мақсаты өсімдіктердің жаңа сұрыптарын, жануарлардың асыл тұқымын шығару. Бұл адам өміріне қажетті нәрсе. Бүгінде өсімдіктер биологиясы және биотехнология институты мамандарының Қазақстанда егілетін бидайдың 39, күріштің 4, арпаның 3 жаңа сұрыптарын шығаруға қосқан үлесі қомақты болып отыр. Міне адамзатты ананың жып-жылы құшағындай шуақ пен жылылыққа бөліп, жаздың тағы бір таң атты. Жақсылықтың нышанындай жайнап келген жаңа күн баршаңызға жақсылыға келсін. Біздің таңғы жүздесуіміз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болайық ағайын.